Selametler mi kurmetli studentler? Bugün bizim dersimizin takribi kus, jabayı kus. Kusu koyan etni sipattama. Negizgi dersin rüspara, öndürüs oranına tüsetin. Et şikzatın teknologiyalı sipattaması, sapasına koyuladın talaptar. Etti jılmen öndü kezinde zattardın özgörüü. Etti bastapkı öndü siyeması, iyi kusları, jabayı kuslar, kustu öndü tәsildері, Korulgan kus dayındau, koyan etine jasaladın tağımdar. Et mağızı azıq tülük, ütkene adam maqsasına kajetti barlıq körektik zattar onun boyunda kezesedi. Bu maldın terisi alıngan, bas ayaqtarının tömengi bölükleri jäne ışkı organdarı bölüngen uşa. Şikizat. Şikizat bir neşe toptarga bölünedi. Iri qara mal, şoşka, koy, üy kusu, jılqı, tüye, buğu, Yaki, buyvul, jabayı kuslar men janvarlar eti. Öndürüs orнына түсөтүн et şikizatının teknologiyalı sipattaması. Et kundu, körüktü, önüm, tolkandı, akuz, közü. Ettin bulşuk, dänekir, süyöktü, jäne maylı ulpalarga bölünedi. Ettegi Tinderdin arakatnasına əsir etedi. Januardın türü, tukumu, yedin, jası, kondılığı. Bül kürütküşterge ettin химиял kuramı baylanstı. Ağızlar negizinden bulşıget және dänekir tinderimen berilgen. Bulşıget talşıgının kuramına ağızlar kredi sarkoplazmalıq және микрофибрилларлы. Dänekir tinnin белоктары ettin құрылымдық механикалық қасиеттерін және олардың ұшаның әртүрлі бөліктерінен құрамынан анықтайды. Дәнекер тінің ақуыздарының көбеюі еттің биологиялық құндылығын төмендетеді. Өйткені олар толық емес ақуыздардан тұрады. Бұл ретте тіндердің қаттылығы жылумен өндіру температурасы артады. Еттегі майдың аз мөлшері оның тағамдық құндылығы мен сапасын арттырады. Май сапасы оның санына ғана емес, сондай-ақ шоғырлану орнына да байланысты. Ең құнды ет бұлшық ет талшығында май қабаттары бар мәрмәр еті. Сүйек ұлпасы органикалық 26-52% сүйек коллаген өсейінен тұрады. Органикалық емес заттар 74% кешін су, минералды заттар. Еттің экстрактивті заттары 1,5-2% құрайды. Минералды заттар 0,8-1,2% кешін құрайды. Б және П тобының витаминдері кездеседі. Жалпы еттің биологиялық құндылығы келесі заттармен анықталады. Толыққанды ақуыздармен және жоғары дәрежеде қорытылумен. Сиыр еті 75%, шошқа еті 90%, қой еті 70%. Үй құстарынан сүретте көріп тұрғандай тауық, индейка, үйрек және қаздар қоғам тамақтану жерінде қолданады. Үй құс етінің көрікті құндылығы, үй құсының тағамдары адам ағзасымен жақсы сіңіріледі. Үй құстарының етінде қара малдың етіне қарағанда толыққанды ақуыздар бар. Онда дәнекер тіндерден аз, бұлшық ет, тіні ұсақ талшықты. Жануармен салыстырғанда май сіңеді, өйткені балқу температурасы бұл жерде төмен болады. Тауық ұшасының жеуге жарамды бөлігі, ал ол оның жалпы салмағының 60%-ін құрайды. Орташа алғанда 13,5% ақуыз, 4,5% май, 0,9% көмірсулар кездеседі. Жабайы құстардың ішінде көріп отырғандай гухар, куропатка, рептик, тетерев, перепел және фазан. Жабайы құс етінің көріктілігі химиялық құрамы, тіндердің құрылымы, тағамдық және дәмдік қасиеттер бойынша үй құстарынан ерекшеленеді. Оның етіндегі май әлдеқайда аз, ал дәмі мен хош иісі өзгеше болып келеді. Сирек жабайы сорпалар мен сорпалар үшін пайдаланылады, жиі екінші тағамдар үшін қолданылады. Алғашқы өндеу құстың. Үй құстарын алғашқы өндеу келесі операциялардан тұрады. Ерту, түту, төгу, суару, жуу, қалыптау, жартылай фабрикаттарға дайындау. Құстардың механикалық өндеуі келесі процестерден тұрады. Ол жібіту, түту, тазарту,
және жуу. Сүретте көріп тұрғандай, құс ұшасының өндеуі өтіп жатыр. Келесі шалафабрикаттар дайындауға болады. Толық порционды шалафабрикаттар, ұсақ кесекті шалафабрикаттар құс ұшасынан дайындауға болады. Қуырылған құс дайындау жерде ингредиенттерге кіретін курица, маргарин, сары май, қаймақ, картоп және де жасыл майы. Қуырылған құс дайындау реті қуырылғаннан кейін келесі процестер гарнирмен және тұздықпен тарату процесі, бұқтырылған құс етінен дайындалатын тағамдар, туралған құс етінен жасалған тағамдар, қайнатылған құс, қоян етінен жасалатын тағамдар, бұл жерде жабайы жануарлардың етінен жасалған тағамдар деликаттас болып саналады. Өзіндік дәмі мен иісіне қарамастан оларды нағыз гурмандар бағалайды. Етті алынған жануарлардың түрлері бойынша жіктеу керек. Келесі дайындалған тағамдардың технологиясы. Бүгінгі осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.